Ал келесі аптада Алматыда жаңбыр жауып, көктайғақ болуы мүмкін. Сонымен қатар тұман түсет деп күтілуде. Ал алдағы демалыста қандай күн райы күтіліп тұр? Қаңтар айының бұлай жылуына не себеп? Осы сауалдарға тікелей эфирде Қазгидромет Алматы қаласы филиалының инженер-синоптигі Бибігүл Бекмұрзаева жауап беруге дайын. Қайырлы кеш. Алдағы демалыста Алматыда күн райы қандай болмақ? Қайырлы кеш. Алдағы сенбі-жексенбі күндері ашық, жауын-шашынсыз ауа райы күтіледі. Температура түнде 3-8 градусқа дейін төмендейді, ал күндіз 1-6 градусқа дейін жоғарылайды. Және де таулы аймақтарда қаламен бірдей ашық, жауын-шашынсыз ауа райы күтіледі. Температура таулы аймақтарда 4-9 градусқа дейін жылынады, ал түнде около 0 градус шамасында болады. Ал алдағы аптада Алматыда жылы бола ма, әлде аяғасты күн райы әдеттегідей өзгеріп кетуі мүмкін бе? Алматы қаласында келесі апта бойынша біз дүйсенбі күні жауын-шашын күтеміз, және де температураның төмендеуі байқалады. Ал сейсенбі күні бізде түнде қар жауады. Температура бізде төмендеуімен 0-2 градусқа дейін төмендеуі байқалады. Қалған сәрсенбі және бейсенбі күндері бізде жауын-шашынсыз ашық ауа райы күтіледі. Температура бізде түнде 2-7 градус төмендейді, ал күндіз 3-2 градусқа дейін жылынады. Ал жұма күні бізде жауын-шашын және де тұман көктайғақтың болуы күтіледі. Ол кезде температура тағы төмендеуі байқалады. Ал қаңтар айының жылынып кетуіне не себеп болай? Қаңтар айы бізде қыс мезгілінің ең суық айы болып есептелінеді. Бізде климаттық данныларға келісетін болсақ, бізде бұндай жағдайлар қайталанып келуде. Яғни бізде 2002 жылы 7 қаңтар күні температураның ең жоғары пикі плюс 18 градусқа дейін жылыған. Және де 2014 жылы 20 қаңтарда плюс 13 градусқа дейін жоғарылауы болған. Сол себепті бізде қаңтар айының жылынуы оңтүстік Каспий теңізінен келген жылы ауа массасының әсерінен болуда. Сол үшін жылы болып келді. Жақсы, жауабыңызға үлкен рахмет, сау болыңыз.